Жалған вакцинация паспортын жасағандар қатаң жазалануы тиіс. Үкіметтің кеңейтілген отырысына қатысқан мемлекет басшысы құқық қорғау органдары осы мәселеге баса назар аудару керектігін тапсырды. Мұны ол тұтас қоғамның денсаулығы мен қауіпсіздігіне төнген қауіп деп түсіндірді. Сонымен қатар ел президенті антивакцинерлердің қауесет даңғаза әңгімелеріне сенбеуге шақырды. Вакцинация туралы жалған сертификаттар жасау нарығы пайда болды. Мұндай деректерді тұтас қоғамның денсаулығы мен қауіпсіздігіне төнген тікелей қауіп деп түсіну қажет. Демек, жаза тарту шарасы да қатаң болуға тиіс. Бұл әкімшілік кодекске сәйкес заң бұзушылық кегені айдан анық. Айта кетейік, елімізде жалған құжат дайындағандарға 4 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы беріледі. Сондай-ақ құжатты пайдаланғандар да жазасыз қалмайды. Оларға 40 тәулікке дейін қамауға алу түріндегі қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Үкімет отырысында мемлекет басшысы Pfizer вакцинасына қол жетімділік мәселесін қысқа мерзім ішінде шешу керек екенін айтты. В прошлом году я давал соответствующее поручение. Тем не менее, былтыр мен тиісті тапсырма бердім, бірақ компанияның Қазақстанға бөлген Pfizer вакцинасын жеткізуі тоқтап қалды. Қол жеткізілген уағдаластықтарға сәйкес, Pfizer компаниясы Қазақстанға биыл мамыр айында 2 миллион доза вакцина жеткізуді жоспарлаған. Үкімет екпе жеткізу ісінің тоқтап қалуын Pfizer қойған бірқатар талаптармен байланыстырады. Бірақ аталған шарттар вакцина сатып алатын барлық ел үшін бірдей стандарт. Жуырда жаңа ұсыныс келіп түсті. Онда бүкіл іс-қимыл алгоритмі қамтылған. Мемлекет басшысы тиісті жарлыққа қол қою керек дейді. Егер қажет болса, мұны істеуге дайынмын. Үкіметке, президент әкімшілігіне қалыптасқан ахуалды тексеріп, біздің нарық үшін қажетті осы екпенің жеткізілуіне кедергі келтірген лауазымды тұлғаларға қатысты шара қабылдауды тапсырамын. Түптеп келгенде біз азаматтарымыздың өздері қалаған екпені салдыруына мүмкіндік беруіміз қажет. Сонымен қатар мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы мәселесіне тоқталды. Ауа райының қолайсыздығынан және болжам жасау жұмыстарының тиімсіздігінен еліміздің кей өңірлеріндегі ахуал ушығып кеткен. Президент отырыста осы салаға жауапты Сапархан Омаровтың отставкаға кеткенін мәлімдеді. Министрліктің осындай қиын сәтте дұрыс шешім қабылдамауы шаруаларды тығырыққа жеткізгенін айтты. Ең алдымен қиындыққа тап болған өңірлерге жем шөпті жедел жеткізіп, малдың қырылуын тоқтату керек. Төтенше шара ретінде ерекше қорғалатын табиғи аумақтардан шөп жинау мүмкіндігін қарастырған жөн. Өкінішке қарай, біздің елімізден бөлек басқа аймақтардағы ауа райы да қолайсыз болып тұр. Соның салдарынан көршілес мемлекеттерде жем шөпке деген сұраныс күрт артуы мүмкін. Бұдан өзге президент елімізде 33 миллион гектар жайылымдық жер пайдаланылмай отырғанын жеткізді. Ал ауылдық округтердің 80% жайылымдық жер тапшы. Бұл әсіресе Түркістан, Алматы және Қызылорда облыстарында айқын сезілген. Қасым Жомарт Тоқаев үкімет пен облыс әкімдері прокуратура органдарымен бірлесіп, игерілмей жатқан жайылымдық жерлерді ауыл тұрғындарына қайтарып беру ісін қолға алуды тапсырды.